Облыс әкімі Ералы Тоғжанов өңірдегі мүмкіндігі шектеулі жандармен кездесті. Олардың талап тілектерін тыңдап, көтерілген мәселелер назарда болатынын жеткізді. Көрсетілетін қызмет түрлері де сөз болды. Жыл сайынғы өтетін бұл іс-шараны мүмкіндігі шектеулі жандар асыға күтеді. Себебі әркім өзінің денсаулығына әлеуметтік сұранысына қатысты мәселесін айтып қалады. Яғни бұл жерге бірнеше құзырлы органның басшылары келіп, олардың талап тілектерін тыңдайды. Әрине бұл біз үшін тиімді дейді олар. Бұл конференцияда басты мәселелер мүгедек адамдарды ақпаратпен хабардар ету және маңызды мәселелерді көтеру. Мүгедектер күні біз үшін мереке емес. Бұл әрбір мүгедек азаматтың өзімнің өмірімде менің әлеуметтік жағдайымды жақсартуда қандай іс-әрекет жасадым деп өзіне сауал беретін күн. Сондықтан да бүгінгі конференциядағы өзекті мәселелерді көтеру барысында мүгедек адамдардың өздері белсене атсалысады. Шынымен де бұл кездесуде қатысушылардың белсенділігі жоғары болды. Олар аймақ басшысына бірқатар сұрақ қойып үлгерді. Облыс әкімі болса көтерілген мәселелерді шешу үшін жұмыс жалғасады деді. Арасында қиындықтар болады. Бәрі ақ бола бермейді. Бірақ арасында қарасы да болады. Сол басқа түскен жағдайда жігерлікпен көтеріп, соны жеңіп, өмір үшін бірге күрессек, талай дүниені бірге арасында шығамыз ғой деп ойлаймын. Мен сіздерді соған шақырамын. Қасым Жомарт Кемелұлының осы мүмкіндігі шектеулі азаматтарға байланысты қабылдаған шешімдерін бәрін сіздер жақсы білесіңдер. Мен оны қазір айтып уақыттарыңызды алғым келмейді. Мен қолымнан келген дүниені жасауға сіздерге уәде беремін бүгін. Сұрақтарды бірге талқылайық. Күн тәртібіне қоятын сұрақтар да аз емес қой деп ойлаймын. Конференция еркін форматта өтті. Сондықтан болар қатысушылар өз ойын бүкпесіз тарқатып жатты. Құзырлы орган өкілдері болса, қолданыстағы ережені өзгерту үшін министрлікке бірнеше ұсыныс жіберілгенін жеткізді. Әрине бұл өңірдегі мүмкіндік шектеулі жандардың жайын жақсартуға бағытталған. Үшінші топтағы мүгедектері бар азаматтарды жеңілдетілген тұрғын үй алу үшін есепке қою. Мүгедектігі бар азаматтар мен санаторлық курорттық сауықтыруға барғанда еріп жүрушілерге ақы төлеуді қарастыру. Осы проблемалық мәселелерді бүгінгі таңда біз норматив құқықтық актілерді қайта өзгерту үшін бүгінгі таңда министрлікке өзіміздің ұсыныстарымызды жолдап қойып отырмыз. Енді бұл жұмыс ары қарай өзінің жалғасын табады. Енді осы біздің осындай ұсынысымызды біз осы январда біз жібергенбіз, қаңтар айында. Гигиеналық құралымдармен қамтамасыз ету бойынша норматив жылына 730 болса, бүгінгі таңда біз 1460 данаға дейін көбейту, ол өздеріңіздің берген ұсыныстарыңыз, осындай жиналыстың арқасында сіздер ұсыныс айттыңыздар, осы ұсынысты біз министрлікке жеткізіп, сол арқылы бүгінгі таңда шешіліп отыр. Жиында мүмкіндігі шектеулі балалар жайы да назардан тыс қалмады. Мұндай балалар облысымызда 5000-ға жуық. Оларды тіркеп емдейтін орталықтар бар. Аймақ басшысы мамандардан осы орталықтардың жұмысының нәтижесін сұрап, жауабына қанағаттанбады. Бұдан былай жүйелі жұмыс істеуді тапсырды. Жақсы, ерте араласу орталығы жаңадан құрылды деп айтса енді, жақсы енді ол. Қысқа уақыт қой енді, оның қазір нәтижесі керек, оны ұйымдастыруымыз керек. Ол біздің міндетіміз. Бұл мемлекет қазір нақтылап, ұзақтай алса. Осы уақытқа шейін реабилитациялық орталықтар жұмыс істеді ғой енді. Көптеген жеке бар, солай ма? Соның нәтижесі қалай? Сол реабилитациялық орталықтан өткен азаматтардың қанша пайызы азаматтарымыздың қалыпқа келуіне мүмкіндік берді? Енді толықтай келмесе де бар ғой енді там. 1%-тың показательдері болуы мүмкін, солай ма? Қанша пайызы? Айтыласыз ба? Ондай показатель менде жоқ қазір. Ол дұрыс емес онда. Қалай сайлай алмайсыз? Сіздер бұнымен жөндеп айналысатын болыңдар. Мен бұл мәселемен терең айналысамын. Айта кетейік, облыста 28 мыңнан аса мүмкіндігі шектеулі жан бар. Олардың кедергісіз ортасы үшін биыл 400-ден астам нысан қайта бейімделді. Мұнан бөлек белсенді өмір сүру жобасы аясында 7 орталық жұмысын бастады. Алдағы уақытта аудандарда ашылады. Облыс әкімі кездесу соңында көтерілген сұрақтар бойынша жұмыс жалғасатынын жеткізді. Дархан Мектепбай, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.